Дүбірлі доданың басталуына 20 күннен де аз уақыт қалды. Бүгінде сайысқа түсетін спортшылармен бірге еріктілер де қобалжып жүр. Өйткені еңбекқор еріктілер халықаралық ауқымды жобаның лайықты деңгейде өтуін қалайды. Оған бар күш-жігерімізді салатын боламыз дейді. Какой номер? 847. Ал еріктілердің бұл орталығында күнде қарып аласыз. Қоршаған орта мен қоғамға жақсылық жасаушылардың әрқайсына жеке тапсырма берілген. Мәселен, екі қолы пернетақта мен ұялы телефоннан босамай отырған Еркін Мәжетов үйлестіруші еріктілердің бірі. Бұл күндері ол қыз жігіттерге хабарласып кездесуге шақыруда. Хоккейден жарыс өтетін нысанда қызмет ететін жомарт жандарды жинайды, оларға міндеттерді айқындап береді, сәйкесінше тапсырмалар жүктейді. Біздің орналасқан жеріміз ол Халық арена. Халық аренада біздер волонтерлар болып жұмыс жасаймыз. Менде мысалы айтқанда 35 адамым бар. Сол 35 адамның әрбір қай жерде орналасқан жерін бәрін түсіндіріп айтып, не істеу керек екенін түсіндіріп айтып отырмын. Қазір біреуіне хабарласып түсіндіре аламыз ба? Қазақ қалай түсіндіресіз, не деп айтасыз? Жалпы біз қазір тізім бойынша Абдуньяз Мамоналиев деген бізді түсіндіреміз. Алло, ассалаумалейкум, Абдуньяз Мамоналиев. Алейкум ассалам. Менің аты жөнім Мажит Феркин, мен сіздің координаторыңыз болам, универсиада хоккей морской. Я білемін. Ертең сағат 10:00 таман келе аласыз ба дирекцияға, Сұңқар тау. Есентай молдаға қарама-қарсы. Келе аламын, не болады? Біз сізге универсиада туралы түсіндіреміз, және де координаторлармен бәрімен таныстырамыз, және бүкіл волонтерлар бар, сол волонтерлармен бәрімен сізбен танысамыз. Болды, жарайды, сағатында келдім. Аха, рахмет, сау болыңыз. Еркімен байқағаным, сіз сұрақ қоясыз, келе аласыз ба деп. Келе алмайын дейтінде еріктілер бола ма? Келе алмайын дейтіндер болады, я себебі кейбір студенттер әлі басқа қалада болады. Анықталғандай, қазір еріктілердің тізімі түзілген. Нақтырақ айтқанда аты жөні, байланыс нөмірі, оқитын жоғарғы оқу орнының аты, электронды мекен жайысында барлық мағлұмат енгізілген. Сонда бұл тізімде мекен жайы орналасқан, бұл тұрғылықты мекен жайлары. Иә, тұрғылықты мекен жайы, оқу атқан университеттері, жылы дүниеге келген, мынау иіндары толық жазылған. Сонда түрік тілі, ағылшын тілі деген, ол меңгерген, білетін тілдері. Мысалға айтқанда, ағылшын тілді меңгерген және японша, түрікше, ұйғырша, немісше білетін адамдар, қытайша білетін адамдар. Бұл кейбір адамдар ештеңе жоқ, бос? Бос тұрған адамдар, олар әлі толық жазылмағандар, себебі оларға хабарласып, толық сұрауға болады қазір. Соған қазір список бойынша бір-бірлеп соны қарап звондатқан. Тағы қандай ақпараттар? Мұнда электронды мекенжайы бар, иә? Электронды мекенжайы, қандай спортпен байланысты, қандай курс, қайда оқитынын, қандай специалист мамандығымен. Яғни толық мағлұмат жазылған. Мағлұмат жазылған. Енді біреуін таңдайық та, қазір хабарласып тапсырма жүктейсіз. Осылайша бұл тізімдегі жандарға хабарласып түсіндіру жұмыстарын жүргізеді. Айта кетейік, бұл тізімде жасы 40-тан асқан азаматтар да бар екен. Қиын ба анау хабарласып? Хабарласқан жоқ, онда қиын емес, ол өзімізге де байланысты. Және де мұнда адамдар кездеседі, 57-ші жылғылар, қазір жастар 60-та, немесе 91-ші жылғылар, үлкен адамдар кездеседі, үлкен адамдар волонтерлар. Мысалға қарасаңыз, Ольга Кардышева 79-шы жылы, солармен де мәнерлі түрде, мысалға айтқанда сөйлесеміз, жақсы сөйлесеміз, оларға түсіндіреміз, олар келіп, біздің айтқанымызды тыңдайды, волонтер ретінде келеді олар. Қарбалас кездерде оқуға да үлгеріп жүрген жастардың алдына қойған мақсаттары жоғары. Қаперге салайын, байрақты бәсеке 29-шы қаңтарда басталады. Бүкіл әлемнен 2000 спортшы, 50 ел. Спорттың 12 түрі, 2 апта, 29-шы қаңтар және 8-ші ақпан аралығы, 28-ші дүниежүзілік қысқы универсиада. Ең үздігі әлі алдымызда. Алматы спорт мейрамындағы универсиада қонақтарына қошемет білдірем. Қанатыңды кең серпі. Алматы, Қазақстан.